сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер және оқушылар. Біз бүгін дарын ұйымдастырған ауыл олимпиадасының 2024-2025 оқу жылындағы іріктеу кезеңінің 11-ші сыныптың тапсырмаларын талдайтын боламыз. Жалпы егер сіздер ақылы каналға қосылған болсаңыздар, біз 11-ші сыныптың өткен жылғы 1-ші, 2-ші, 3-ші кезеңдерінің тапсырмаларын талдадық. 1-ші кезең тапсырмасы өткен жылға ұқсас, яғни 30 сұрақ 50 балға бағаланған. Егер сіздер чек-листерді толық көріп үлгерген болсаңыздар, сіздерге 40-тан аса балл жинау айтарлықтай қиындық тудырмайды. Сонымен бірге талдасақ. Бірінші сұрақ. Гибриттену процесі қандай химиялық байланыста жүзеге асады? Енді бұл сұрақты естеріңізге түсіре алмаған жағдайдың өзінде гибриттелу дегенде бірінші оқушылардың есіне органикалық қосылыстар келеді. Мысалы, этанның гибриттелу түрі SP3, этендікі SP2, этиндікі SP деген сияқты. Ал бұл аталған үш қосылыста байланыс түрі не болады? Ковалентті, полюсті болады. Сондықтан да гибриттелу бұл қандай қосылыстарға тән? Әрине, ковалентті байланыспен байланысқан қосылыстарға тән. Сондықтан дұрыс жауап әрине C болады. Екінші сұрақ. Катодта электролиз қалай жүреді дейді. Сонымен біз екі электрод салайық. Мынауымыз біздің электродтарымыз. Біреуі әрине теріс зарядталған, екіншісі не зарядталған? Оң зарядталған. Біз енді натрий хлоридін иондар қадыратайық. Әрине бізде натрий плюс және хлор минус түзіледі. Өздеріңіз жақсы білесіздер, плюс ол физикада неге тартылады? Минусқа, ал минус плюске тартылады. Ал енді натрий бұл катион болғандықтан оң зарядталған бөлшекті біз катион деп айтамыз. Сондықтан катион тартылатын электродты біз не деп айтамыз? Катод деп айтамыз. Сонда бізде катодымыз теріс зарядталған. Ал анодымыз не зарядталған болады сонда? Оң зарядталған, өйткені оған не тартылады? Анион тартылады. Сондықтан да бізде теріс зарядталған катиондар дегенді сызып тастаймыз, өйткені катиондар оң зарядталған. Енді осы натрий бізде не істейді? Өзіне электронды қосып алады, дағыны неге айналады? Натрий атомына айналады. Ал электронды қосып алу процесі бұл бізде тотықсыздану деп аталады, ал электронды беру процесі тотығу деп аталады. Сондықтан дұрыс жауап әрине оң зарядталған катиондар катодқа жылжиды, дұрыс, және тотықсыздану процесі жүреді. Келесі балқыманың электролизінің негізгі өнімі. Енді жаңа айтып өттік, натрий хлоридінің балқымасын алатын болсақ, негізгі өнім ретінде әрине бізде не түзіледі? Металл түзіледі. Әрқашан катодта металл түзіледі. Әрі қарай кеттік. Алмасу реакциясы дейді. Алмасу реакциясы, төртінші сұрақ. Енді осы сұрақты апелляцияға беруге болады. Өйткені біз енді қазір мен бір жауапты таңдап, неге оны таңдағанымды сіздерге түсіндіріп берейін. Егер де ол жауап дұрыс болмаған жағдайдың өзінде, ол кезде апелляцияға беруге болады. Яғни апелляцияға беру ол өз жауабыңызды қорғау болып саналады. Сонымен алмасу дегеніміз не? Енді біріншісінен бастайық. Ең қарапайым алмасу реакциясы, мысалы, натрий хлоридіне нені қосу? Күміс нитратын қосу. Нәтижесінде әрине аргентум хлориді тұнбаға түседі және натрий не болады? NO3 болады. Бұл алмасу реакциясы, яғни бірінші тұрған элементтер орындарын не істеді оқушылар? Алмастырды. Сонымен тотығу тотықсыздану болып табылады деген жауапты сызып тастасақ болады. Өйткені бірінші біз тотығу тотықсыздану реакциясына жатпайтын алмасу реакциясын көрсеттік. Енді жататынын көрсетіп көрейік. Мысалы, марганец O2 қосу H хлор. Нәтижесінде марганец хлор 2 қосу H2O. Назар аударыңыздар. Марганец о баста оттекпен тұрды, ал сутек хлормен тұрды. Ал енді марганец хлормен, көрдіңіздер ма? Марганец пен сутек орындарын не істеп тұр? Алмастырып тұр бірінші есептегідей. Бірақ қосымша өнім ретінде бізде не шығады? Хлор шығады. Яғни хлор тотығу дәрежесін мында минус 1-ден 0-ге, ал марганец плюс 2-ден неге өзгертіп тұр? Плюс 4-тен плюс 2-ге өзгертті. Осылайша бізде тотығу тотықсыздану реакциясы да жүрді. Сондықтан біз С жауабын белгілей аламыз. Шарттарға байланысты тотығу тотықсыздану реакциясы болуы мүмкін немесе болмауы мүмкін деген. Бірақ енді тотығу тотықсыздану емес деген вариант олар еді, егер де ион алмасу деп жазсам, мына жерде ион деген сөз болса, яғни ион алмасу реакциясы ол кезде барлығы тотығу тотықсыздану реакциясына жатпайтын еді. Бірақ бізде енді жай ғана алмасу дегендіктен міне екі дәлел көрсеттік, сондықтан да С жауабын осы дәлелдің негізінде белгілей аламыз. Бірақ енді сіздер апелляцияға бере аласыздар, тағы да қайталап айтамын. Номер 5-ші сұрақ. Қандай қосылыс қышқылдық оксид болып табылады? Натрий оксиді негіздік, кальций оксиді негіздік, мырыш оксиді екі дайлы, сонда дұрыс жауап күкірт оксиді.
бірақ енді күкірт оксиді деген жоқ, күкірт ол оксидтер түзеді, күкірт диоксидін немесе күкірт триоксидін. Сондықтан күкірт оксид дегенде операцияға бере беруге болады. бірақ енді а деп жауап бересіздер, енді ол 100% дұрыс болуы шарт. Келесі, мономер бірліктерінің жеткіліксіз. Егер де оқушылар жеткілікті болса, бізде полимер түзіледі, ал бізде жеткіліксіз болып тұр. сондықтан бізде полимерсіз пісаймыз және мономерсіз пісаймыз, өйткені мономер деген ол ең кіші құрам бөлік. сондықтан дұрыс жауап бізде әрине олигомер болады. егер де 11-ші сыныптағы полимерлену тақырыбын оқысаңыздар, бұл сіздерге айтарлықтай қиындық тудырмайды. келесі номер 7-ші сұрақ, полимерлердің молекулалық салмағы. әрине олардың салмағы өте не болады, үлкен болады. сондықтан да 10 мыңнан 100 мың аралығын таңдасаңыздар болады. дұрыс жауап әрине А нұсқасы. келесі, қандай тұздар гидролизге ұшырамайды? гидролизге ұшырамайды. біріншіден тұнбалар, екіншіден әрине не? катион да анион да күшті болса, яғни ол күшті қышқыл қалдығы мен күшті негіздің түзілген тұздар гидролизге ұшырамайды. келесі, әлсіз қышқыл мен әлсіз негізден қандай тұз түзіледі дейді. сонымен бірінші катиондардан бастайық. катиондар бізде егер де күшті болады, мысалы бізде не бар? натрий бар екен, мырыш бар екен және темір бар екен. темір 3 плюс, мынауымыз 2 плюс, мынауымыз плюс 1. олардың OH пен қиысқан жерін қарайсыздар. егер де ериді немесе аз ериді деп тұрса, оқушылар аз ериді деп тұрса, бұлар күштіге жатады. қиысқан жерін, OH пен қиысқан жерін қарайсыздар. егер де ериді немесе аз ериді деп тұрса, күштіге жатады. енді натрий ол ериді, сондықтан бұл не? Күшті. ал егер ерімейді деп тұрса, немесе сызықша тұрса, ол неге жатады? әлсізге жатады. сондықтан мынау екеуі бізде не болады? әлсіз болады. біз енді қай жауаптарды сызып тастаймыз? әрине Б және С жауабын сызып тастаймыз. бұл катиондарды анықтау. түсінікті деген ойдамын. ал енді аниондарды. Аниондарды біз енді оттектілерін анықтайық. оттектілерді анықтау өте оңай. ол үшін оттектің санынан зарядын алып тастаймыз. сол кезде N-нің мәні 2-ге тең немесе үлкен болса, бұл күштіге жатады. ал N-нің мәні 2-ден кіші болса, бұл әлсіз болады. мысалы 4-тен мынау 2-ні алып тастасаңыздар, N2-ге тең. ол значит SO4 күшті. ал CO3-ті алатын болсақ 2 минус, 3-тен 2-ні алсаңыздар, N-нің мәні 1-ге тең. ол 2-ден кішкентай, сондықтан әлсіз. SO4-ті сызып тастаймыз, сонда дұрыс жауабымыз не болады? Д нұсқасы болады. осылайша талдап әрқайсысын жауап берсеңіздер, әрине бұл тесттен де 45-тен көп алу айтарлықтай қиын шаруа емес. келесі, химиялық түрленудің қайтымсыздық шарты дейді. әрине қайтымсыздықтың шартының не? тұнбаның түзілуі, газдың бөлінуі, жай заттың түзілуі немесе оксидтің түзілуі және көп мөлшерде жылудың бөлінуі. жалпы осы 5 белгісі арқылы реакцияның қайтымсыз екенін анықтауға болады. 11-ші сұрақ, алифатты амин қышқылдары дегеніміз дейді. алифатты дегеніміз құрамында не жоқ деген сөз оқушылар? ароматты байланыс жоқ деген сөз. сондықтан дұрыс жауап С болады. метанның хлормен әрекеттесуі дейді. метан CH4 қосу хлор 2. нәтижесінде әрине CH3 хлор қосу H хлор шығады, иә? сондықтан да бұл қосылу реакциясына жатпайды, өйткені алкандар қосылу реакциясына түспейді. сондықтан орын басу. енді бұл хлор күшті бейметал, ал сіз бейметалдың орнын басқандықтан бұл әрине экзотермиялық болып табылады. сондықтан дұрыс жауабымыз әрине D болады. гидролиздің соңғы өнімі қандай дейді? гидролиздің соңғы өнімі тұнба немесе не болады? әрине газ болады. мысалы катион әлсіз болып, катион бойынша гидролизге ұшыраса, ол кезде бізде тұнба түзіледі. ал анион бойынша гидролизге ұшыраса, көбіне не бөлінеді? газ бөлінеді. сондықтан дұрыс жауабымыз әрине D нұсқасы. келесі, номері 14-ші сұрақ, иондық байланыстағы электрондар өтеді дейді. ең қарапайым мысал, ең көп кездесетін мысал бұл әрине натрий хлориді. натрий металл болғандықтан электронын кімге береді? хлорға береді. сөйтіп хлор теріс зарядты алады, ал натрий не зарядты алады? оң зарядты алады. сондықтан металдан неге? бейметалға дейін электрондар беріледі. келесі, валенттілік сәйкес келеді дейді. валенттілік, мысал ретінде біз оттегін алайық. оттек. бұны конфигурациясын жасақ, 1С2, 2С2, 2П не болады? 4. элементтің қасиетіне сыртқы қабат әсер етеді. сонда ішкі қабатын салмаймыз. сыртқы қабатын салатын болсақ, міне S1 ұяшықтан P 3 ұяшықтан тұрады, иә? мында S-қа 2 саламыз, P-ға нешеу саламыз? 4 саламыз, өйткені P-да 4 тұр. сонда жұптаспағандар 2. сондықтан оттегі неше валент? 2 валент. сондықтан сыртқы энергетикалық деңгейдегі жұптаспаған электрондар саны болады. оттегінің сыртқы энергетикалық деңгейінде жалпы 6 электрон бар, оның 2 ғана жұптаспағандықтан ол 2 валентті болып табылады екен.
Сіздерге бір балдық 15 сұрақтың талдауы түсінікті деген ойдамын. Енді 16-дан 25-ке дейін 2 балдық 10 сұрақты талдайтын боламыз. Сонымен 16-шы сұрақ. Изомерияның қандай түрлері бар дейді. Жалпы изомер екіге бөлінеді. Бірінші әрине құрылымдық және әрине кеңістіктік. Енді кеңістіктік өз кезегінде екіге бөлінеді. Геометриялық. Ал геометриялықты өздеріңіз жақсы білесіздер. Оның циш және не бар? Транс түрі бар. Екінші оптикалық. Ал құрылымдық изомерияның үш түрі бар. Бірінші қаңқалық. Қаңқасын өзгертуге болады. Екінші функционалдық топтың орнына байланысты. Үшінші әрине класс деген қалай жазып жүрмін. Класс арал. Сонда изомерленудің жалпы бұл оқушылар айта кетейін мектеп бағдарламасында. Енді сіздер 11-ші сынып болғандықтан ертең университетке барғанда изомерленудің басқа да түрлерімен танысасыздар. Әрі қарай кеттік. 17-ші сұрақ. Диспептиктілік дәрежесі дейді. Енді бұл жағдайда оқушылар, әріптестер бір айта кететін жағдай бар. Енді өкінішке орай бізде олимпиада тапсырмаларын құрастыру кезінде олардың түп нұсқасы, яғни оригиналы орыс тілінде жария көреді. Оны айқын байқауға болады, өйткені тапсырмалары аударылған көрініп тұрады. Орыс тілінен қазақша аударылған. Сондықтан да егер де сіздер мысалы дәл осы сұрақтың жауабын қазақ тіліне таппасаңыздар, ең дұрысы орыс тілінде іздеу. Енді биылғы дарын олимпиадасының тесттерінде дәл қасында слэш арқылы орысшасы да жазылып тұрды. Егер де дәл осы дисперстік дәреже дегенді орысша іздесеңіздер, прямо интернеттен бір сөйлемнен сөзбе сөз алып құрастырылған. 10-шы сыныптың тапсырмаларында талдау кезінде қарасаңыздар, кейбір түсініксіз тесттер, яғни мектеп бағдарламасынан, мектеп шеңберінен тыс құралған тесттердің барлығы сол орыс тілінде сөзбе сөз бір жерден алынған немесе бір сөйлемнен, орыс тіліндегі сөйлемнен құрастырылған тесттер. Әрине, бұны енді сразу есте сақтап жауап беру мүмкін емес, бірақ мынау сұрақтың жауабы дисперсті фаза бөлшектерінің көлденеңінің өлшеміне кері шаманы айтады. Формуласы арқылы прям сөзбе сөз келтірілген. Келесі Фарадейдің бірінші заңы қалай тұжырымдалған дейді. Бұл әрине электролиз кезінде бөлінетін заттың массасы электролиз арқылы өтетін токтың мөлшеріне не? Тура пропорционал. Сондықтан дұрыс жауабымыз әрине Б болады. 19-шы сұрақ. Формулалары бізде не берілген мында? Үшеу, бесеу. Бұл әрине бізде не? Пентадиен бір, нені, бір және үш. Ал мынауымыз біздің пентин бір. Енді екеуінің құрамына қаратын болсақ, әрине бұлар класс аралық неге жатады? Изомерленуге жатады. Жаңағына изомерленудің екі түрін қарастырдық. Соның ішінде бізде құрылымдық үшке бөлінеді дедік. Келесі, гамолиттік үзілу нәтижесінде коваленттік байланыс түзіледі дейді. Енді жалпы мектеп бағдарламасында ыдыраудың екі түрі бар. Мысалы мынау хлорды алайық. Мынауымыз хлор, мынау екінші хлордың электрон дейді. Бұны жарық қатысында ыдырататын болсақ, мында бір электрон, қосу хлор екінші. Назар аударсаңыздар, екеуі де бір-бір электроннан қалды. Яғни ал бір электрод таспаған электрондар бар бөлшектерді біз не деп атаймыз? Әрине радикал деп айтамыз, иә радикал. Бұл енді екеуі одан радикалдар деп қоямын. Ал енді гетеролиттік ыдырау бар. Гетеролиттік ыдырау кезінде мысалы ол Льюис тұздарының қатысында жүреді, иә? Сонда бір хлор электроннан айырылып қалады да оң зарядты алады, ал екінші хлор теріс зарядты алады. Ол міне нүкте электронды, айқыш электронды өзіне қосып алады. Сондықтан мынауымыз біздің оң зарядталған әрине катион деп айтамыз, ал мынаны не деп айтамыз? Анион деп айтамыз. Сондықтан гамолиттік ыдырау кезінде бізде радикал. Мынауымыз біздің гамолиттік, мынауымыз гетеролиттік ыдырау бар. Бұл 11-ші сыныпта органикалық реакциялардың механизмін түсіндіру кезінде әрине қарастырылады. Изомерлер атауындағы префиксі дейді. Бұны да сіздер 11-ші сыныптың бас жағында өттіңіздер, әрине бензолдағы орынбасарларды көрсеткен кезде. Бізде үш түрі бар. Бірінші орто. Орто деген ол нені білдіреді? Екеуі бір-біріне көрші тұр дегенді білдіреді. Бұл орто, көрші. Ал мета ол біреуден кейін деген сөз. Через одного, иә, бұл мета. Ал үшінші түрі бұл не? Пара. Пара деген ол нені білдіреді? Пара. Бұл қарама қарсы дегенді білдіреді. Сондықтан метил топтары бір біріне қарама қарсы орналасса,
Бұл не? Парабола. Келесі, гомологтық қатарда қандай қосылыстарда изомерлер бар дейді. Енді бұл сұрақ сәл дұрыс құрастырылмаған, бірақ егер мұқият оқушылар талдасаңыздар, әрине жауапқа келуге болады. Скорее всего, яғни изомерлену гомологтық қатардың қандай өкілінен басталады деп па құрастырылу керек. Өйткені бізде енді мына жерде ең кішкентайынан бастайық, ол пропан. Пропаннан бастасақ, пропанда үш көміртек, бұның изомері жоқ. Дәл солай метанда да, этанда да изомер жоқ. Ал енді біз бутанды алсақ, бутанда көміртек төртеу, иә, көміртектің саны. Біз оның изомерін жасай аламыз, яғни 2 метил пропанды жасай аламыз. Сондықтан да изомерлену бутаннан басталады. Сондықтан да Д жауабын таңдасақ болады. Ал егер де бұны дұрыс емес деп берсе, сендерге Д жауабын белгілеңіздер. Егер дұрыс емес десе, онда еш уайымсыз апелляцияға бере берулеріңізге болады. Неге? Өйткені бізде сұрақтың құрылуы дұрыс емес. Не сұрап тұрғансыз? Дальше. 23. Эфирлердің сабындану нәтижесінде не пайда болады дейді. Енді біз ең қарапайым нені ала салайық? Эфир, ол HCOO, CH3. Оған қосайық сабындану деген сілті қосу, натрий қосу. Сонда HCOO натрий қосу не болады? CH3OH. Енді CH3OH бұл қандай класқа жатады? Әрине, спирт. Ал мынауымыз не біздің? Тұз, қышқыл қалдығы және металдан тұрса бұл тұз. Сондықтан дұрыс жауап тұз және спирт болады. Глюкоза молекуласында қандай функционалдық топ бар дейді. Енді глюкоза, фруктоза, бұлар құрамы бірдей, құрылысы әртүрлі. Фруктоза ол кетоспирт, ал глюкоза ол альдоспирт екен, жақсы білесіздер деген ойдамын. 11 сыныпта көмірсулар деген тақырыпта айтылған. Көмірсулар альдоспирт болғандықтан олардың не болады оқушылар? Олар күмісайна реакциясын түседі. Сондықтан олардың құрамында бір карбонил және 5 гидроксил тобы бар. Бір атомды бутилспиртіндегі изомерлер саны. Енді оқушылар уақыттарыңызды алмас үшін мен көміртектердегі сутектер түгелдемей салып көрсете салайын сіздерге. Жарайды, онда ерінбей барлығын салып көрсетейін сіздерге де, түсінікті болсын. Мынау біздің әрине бутанол. Бутанол бір. Бізде именно спирттікін алуымыз керек. Спирт. Спиртіндегі изомерлер. Бір атомды спирт болу керек. Жай эфирлерді айналдыруға болмайды. Мысалы, пропил эфирі оларды алуға тек спирт болу керек. Екінші не істеуге болады? OH-ты мында орналастыруға болады. CH2, CH3. Бұл әрине бізде не болады? Бутанол әрине 2 болады. Үшінші біз не жасай аламыз, оқушылар? Әрине біз қаңқасын өзгерте аламыз енді. Қаңқасын өзгерте аламыз. Біздің жағдайымызда CH3, мында OH, мында H2, мында H, мында H3. Бұл бізде әрине аталады бутанол болмайды уже. Көміртектің саны бізде азайып кетті. Бізде 2-де не бар? 2-де метил, пропанол бір болады. Енді төртінші изомері C, мында CH3. Мында әрине OH, мында H3, мында H3. Бұл әрине 2 метил, пропанол 2. Сонда изомерлердің жалпы саны неше болады екен? Төртеу болады, дұрыс жауабымыз С нұсқасы болады. Сіздерге түсінікті деген ойдамын. Сонымен алғашқы 25 сұраққа жауап бердік. Номері 26 сұрақ, бұлардан бастап 3 балға бағаланады. Айна құрылым бар молекулалар қалай аталады? Бұны енді білуіміз керек. Білуге арналған сұрақ, бұл әрине энантиомерлер деп аталады. Келесі, гидролиз константасы қалай есептеледі дейді. Енді қараңыздар, гидролиз константасы, мысалы КА деген қосылысты алатын болсақ, бұл иондарға ыдырайды. К плюс, плюс не? А минусқа. Сәйкесінше, біз енді константа жазатын болсақ, не болады? Өнімдерді бөлеміз неге? Реагенттерге, КА. Сонда дұрыс жауабымыз қайсысы болады? Әрине дұрыс жауабы болады. Құрамда оттегі гетероатом бар заттар дейді. Мынау екеуінің құрамында бізде әрине азот бар. Мында оттегі бар, ал мында күкірт бар. Тиол ол күкіртті айтады ауыш. Сондықтан дұрыс жауап әрине С болады. 29. Тізбектегі бір көміртек атомы екі қос байланыс бар диендер қалай аталады дейді. Енді бұл 10-шы сыныптың тақырыбы, алкадиендер тақырыбын қарастырсаңдар, көңілденген немесе оларды басқаша түйіндескен деп айтады.
Егер де негізі қазақ тілінде де кітапта кумыл деген деп берілген, бірақ енді биылғы тестте назар аударсаңыздар, тапсырғанда сіздерге слэш арқылы не берілді? Орысшасын берді. Орысшасында как раз кумыл деген деп жазылды. Сондықтан дұрыс жауап әрине болады. Қандай қышқыл күміс оксидінің аммиак ерітіндісімен әрекеттесіп күміс айна реакциясына түседі? Өздеріңіз жақсы білесіздер деп ойдамын. Карбон қышқылдарының алғашқы өкілі құмырсқа қышқылы. Бұл не? Күміс айна реакциясына түседі. Тек қана құмырсқа қышқылы ғана, қалғандары түспейді. Құмырсқа қышқылының ерекшелігі осы да. Көмір қышқыл газы түзіледі, су түзіледі және 2 моль күміс тұнбаға түседі. Осы реакцияға түсуімен құмырсқа қышқылы басқа карбон қышқылдарынан не істейді екен? Ерекшеленеді екен. Құрметті оқушылар, сіздерге ауыл олимпиадасының талдауы түсінікті деген ойдамын. Енді ақылы каналда сіздерге қажетті екінші кезеңіне, үшінші кезеңіне дайындыққа қажетті уже чек-листтер, видео сабақтар, тапсырмалардың талдаулары, есептердің шығарылулары салынып қойды. Соны қарап енді екінші кезеңіне жақсылап дайындалсаңыздар болады. Ал егер ақылы каналға жазылам десеңіздер, маған жекеге жазыңыздар. Осы видеоның астында әрине менің WhatsApp нөмірім жазылған. Назарларыңызға үлкен рахмет. Сау болыңыздар. Барлықтарыңызға сәттілік.